Шелзи немесе Адалес. Мен, достар, ешқайсысын танымаймын. Біріншіден, олар кім екенін біліп алайық. А, ютуберлер ма? Мен просто ютуб қарамаймын. Стоп. Сен сонда ютубер болып, ютуб көрмейсің ба? Не? Хей, хей, менде даже ютуб көруге уақыт та жоқ қой. Жарайды, өтірік айтам. А, бұлар Free Fire түсіре ма? Free Fire. Кола, пепси, Кола, чай, кофе, чай, ақ, қара, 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 ВК, Инстаграм, ВК, қала, ауыл, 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 Free Fire, пубг, Free Fire, мысық, ит. Мысық, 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 мысық. Free Fire немесе PUBG. Конечно, Майнкрафт. BMW или Мерс. Әрине, Жигули. Ноут или комп. Конечно, комп. Ютуб немесе ВК. Ютуб. Темірлан немесе Ерса. Темірлан. Қатын немесе тоқал. Ну нахер. Ну ты видел? Видел? Не деген сұрақты шеш, бұған ойлану керек болып тұр енді. Дубайға 10 күн или 3 миллион теңге. Былай мен қазір есептеймін, логически ойлану керек бұған. 1 миллионға Дубайға сен бір айға кетсең болады, так что артында 2 миллион қалып қалады, сондықтан мен 3 миллион таңдаймын. Сен немесе Зайнуридин. Так, ойлану керек. Мен немесе Зайнуридин. Мен, әрине, Зайнуридин таңдаймын, өйткені мен маған ұнамайды. Йоу, мінекей, достар, осындай деген бір керемет, қысқаша, бір күлкілі бір видео болды деген ойдамын. Короче, егер ұнаса, лайк басып, арнаға тіркелейік. 5000 подписчик жинауларыңызды сұраймын, өйткені маған 5000 подписчик өте қатты керек болып тұр. Егер де сен дәл қазір менің арнама тіркелмесең, астыға түсіп, подписаться деген қызыл кнопканы басып жібер. Ал егер сенде ол серый болып тұрса, рахмет, бро, сен ең күштісің. Ал ендеше, видео қысқа болып қалғанына кешірім сұраймын. Сау.